Шахардың экс-пашысы қала активіне де алғысын білдірді. 8 жылға жуық үзеңгілес еңбек еткен әрпестері Нұрлыбек Нәлібаевтың жаңа қызметіне сәттілік тілеп шығарып салды. Облыс әкімі қала активінің алдында Нұрлыбек Машбекұлының шахарды дамыту жолындағы жұмыстарын айрықша атап өтіп, жаңа қызметіне зор сенім білдірді. Соңғы 8 жылда 194 көп қабатты тұрғын үй пайдалануға берілді. 2020 жылы іргетас қаланған 28 үйдің құрылысы жүргізілуде. 2021 жылдың аяғына дейін құрылыс жұмыстары толық аяқталып пайдалануға беріледі. 5,8 миллиард теңгеге 171 көп қабатты тұрғын үй жөнделді. Жол құрылысын дамытуға 30 миллиардқа жуық қаржы тартылып, 840 шақырымды құрайтын 1177 көше жөнделді. Барып жатқан жұмысыңыз осы өңірлермен байланысты, сондықтан туған еліңізге де үлкен қолдау көрсетіп, мұнан соң сөз алған қалалық мәслихат хатшысы Нұрлыбек Нәлібаевқа Қызылорда қаласының құрметті азаматы атағын табыстады. Елге еткен еңбегін екшеп, азаматтың іскерлік жайында сөз қозғады. Қызылорда қаласында жарыққа, жылуға, суға, тазалыққа, транспортқа қатысты көп деген қордаланған проблемалар бар болатын. Міне дәл осы саланы, яғни қала әкімінің орынбасары ретінде Нұрлыбек Машбекұлы жетекшілік етті. Шын мәнінде, яғни жалақысы әлде қайта көп, жаны тыныш, үлкен құрылымдағы жұмыстан мемлекет қызметке келген алғаш кезінде үлкен қиындықтар болғанда айтып өткен керек. Бірақ Нұрлыбек Машбекұлы өзінің жұмысқа деген ықыласы, өмірлік тәжірибесі арқасында бұл жұмысты жақсы игерді деп айта аламыз. 7-8 ішінде Қызылорда рең өзгерді. Мен дәрігер ретінде маған зәулімелердің қажеті шамалы. Маған қаланың тазалығы қажет. Міне тазалығы жөнінен Қызылорда қаласы қазір республикада алдын қатарда қаланың бір деп айтуыма толық негіз бар. Жылқының бәрі бірдей емес, қазанаты бір басқа дейді. Жігіттің бәрі бірдей емес, азаматы бір басқа дейді. Нағыз үлкен жүректі азамат осы біздің Нұрлыбек ініміз. Бұл бағаны мен емес берген. Осы қаланың тұрғындары береді. Әр жылдары қала тізгінін ұстаған әкімдердің ізгі ілтипаты мен аға буынның қамқорлығы Нұрлыбек Нәлібаевты әркез қанаттандырып келді. Әрбір жаңа істі бастауда қаланың экс әкімі алдымен ардагерлердің ақылын тыңдайтынын айтып, ағынан жарылды. Сол қызметтің барлығын елдің қолдауымен, әріптестерімнің қолдауымен шамамның келгенінше жақсы атқаруға тырыстым. Сол еңбегімізді бағалап 2013 жылы Қырымбек Елеуұлы үлкен азамат осы облыстың орталығын басқаруды сеніп тапсырды. Содан бері міне елге өздеріңізбен бірге жерлестерімнің, әріптестерімнің қолдауымен бірге қызмет жасап келе жатырмын. Ардагер ағаларым, өзіңіз бастап үлкен құрметпен шығарып жатсыздар. Бұл мен үшін үлкен жауапкершілікті жүктейді. Елдің дамуы мен өркендеуі жолында жаңа белеске қадам басқан іскер азаматқа әріптестері бірауыздан сенім білдіріп, қызметіне сәттілік тіледі. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.